Өмірдің маған сыйы деп білемін. Есім ғой, ұстаз деген, бар тіршілік бақытты ұстаз деген. Ұстазды жеткізгенше мұратына білім іздеп лапылдап жана берем. Ұстаздың оттай ыстық алақаны, болған соң ойлайтыны балақамы. Баладан ұстазыма мың сан алғыс, өйткені ол ұстазымның ақымы. Ұстазға деген ыстық сағынышым. Бір әнге қалай ғана. Ұстаз деген бес әріптен құралған, ұстаздарым шәкірт үшін жаралған. Шәкіртіне үйретеді білгенін, ұстаз мәңгі ұлағатты бір арман. Ұстаздарға ешбір адам жетпейді, ұстаз бізден еш жамандық күтпейді. Білім беріп бұл өмірге жетелеген ұстаздар мәңгі есінен кетпейді. Өзіңнің арқаң биікке шықсам егер де. Өнердің мен білмейтін қатпарларын жаныма сіңіргенше тоқтамадың. Алдымнан шықты бүгін қолым бұлғап. Анамдайсың менің асыл ұстазым, өтті бізбен көктем күз қыс жазым. Жылдар бойы тәрбиелеп аямай, болашаққа байтақ көзін нұсқадың. Мақтау алсаң ұстаздардың алдында, ол өзіңнің орындалған арманың. Ұстаз сөзін айтып жүрдік аңғылып, одан басқа жүрген кім бар жанды ғып. Ұстаз деген ұлағатты ұлы сөз, алдарыңда бас иеміз мәңгі. Биікке шықсам егер де. Ең жарық күні ғаламның, ұстаз деген анасы ол адамның. Бүкіл әлем мойындайды еңбегін, сен де одан адам болып жаралдың. Ұстаз бізді білім беріп өсірді, қателігімізді әрқашан да кешірді. Өмір жолы қиын жол деп әрдайым тәрбиелеп, ақылға ұстаған. Мектебің алтын ие жарқыраған, ұстазың бұлақ көзі сарқыраған. Шыңдалып шыңға қарай қанат қақтың, шарықта жас қыраным ақ жол саған. Саламатсыздар ма, Тұранның апайлары, сіздерді бүгін мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздерге айтар тілегім, сіздерге мол бақыт, қажымас қайрат, зор денсаулық және балаларыңыздың қызығын көріп жүре беріңіздер. Жалпы бүгін сіздердің мерекелеріңізбен құттықтаймын. Жаралған жақсы мұраттардан, жансыздар әдемі шуақтанып. Датталсын есімде